Елімиз бойынша шетелдік көліктерді тіркеу науқаны жалғасуда. Қазіргі дейін Павлодар облысында 3200 автокөлік криминалдық бақылаудан өткен. Олардың 3000-нан астамы қазақстандық нөмір беріпті. Легализация елді елең еткізген шара болғаны белгілі. Осы шаралық аясында жұртшылық 2022 жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін шетелден әкелген көлігін жеңілдікпен тіркеп алуға ұмтылуда. Бүгінде жеңілдікпен тіркеудің шарты баршаға мәлім. Павлодарлықтар тіркеген көліктердің басым бөлігі көршілес елдерден келген. Ең көп Ресей Федерациясынан келген машиналар. Екінші орында айтсақ, ол Армения. Үшінші орында ол Қырғызстан. Және де АҚШ, Американың келген автокөліктер бар, және де Грузиядан келген бір автокөлік байқауын өтіп, тіркеуге қойылды. Әрине, халық тарапынан түрлі түсінбеушіліктер де туындады. Заң негізінде, өзге де мәселелер негізінде мамандар тиісті кеңестерді әлі де беруде. Ондай сұрақтар болғанда, біз полиция қызметкерлерін негізі түрде халыққа көмек көрсету орталығында отырады және көмек қолда көрсетіп отырады халыққа. Шетелдік көліктерін тіркеген 3000-нен астам тұрғынның 400-і екібастұз тұрғындары. Қазіргі уақытта тағы 200 көлік қазақстандық номерді алуға жақын. Айта кетсек, жеңілдікпен тіркеу шарасы шілде айына дейін жалғасады. Жанасыл Серікбол, Юрий Белевский, ертіс ақпарат.